Тек соңғы 5-10 жылда еліміздегі энергия тапшылығы бірнеше миллиард киловаттқа жеткен. Бұл көрсеткіш 2030 жылға қарай сағатына 13 миллиардтан асуы мүмкін. Гидро және жылыту электр орталығы ең көп шоғырланған Шығыс Қазақстан облысының өзінде бүгінде 1,5 миллиард киловатт сағат электр жетіспейді. Ал елдің экономикасы неғұрлым дамыған сайын энергияға деген сұраныс та соғұрлым артады. Қазір Қазақстан жетпейтін қуат көзін көршілерден тасымалдап отыр. Сондықтан кәсіби энергетиктер түйткілдің түйінін тарқатудың ең тиімді жолы атом электр станциясын салу деп отыр. Атом энергетика осы халықаралық агенттігінің ақпараты бойынша осы 2050 жылға қарай осы атом энергиясының генерациялы өндіру пайызы 2 есеге өседі деп отыр. Где-то 792 гигаватқа дейін жетеді. Бұл дегеніміз осы атом энергетикасының болашағы зор екендігін көрсетеді. Сондықтан біз осы егер мемлекетіміздің энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз еткіміз келсе, осы бүгінгі күннен бастап осы атом электр станциясын салуға бет бұруымыз керек.